таптылығын және гүлденуін білдіреді. Аспанымыз бейбіт, ашық, жұртымыз бір үлкен отбасындай ынтымағы жарасқан болсын. Жүрегіміз отанымызға деген мақтаныш сезіміне бөленіп, бірлік пен түсіністікке ұмтылайық. Жемісті еңбек бақытты болашақтың кепілі болғай. Республика күні еліміздің игілігі, баға жетпес құндылық. Сол себепті бұл күннің мән-маңызын жасырпаққа көбірек дәріптеп, ұлттық рухты асқақтататын, айбынымызды асыратын іс-шараларды ұйымдастырып, жоғарғы деңгейде өтуі шарт. Себебі дана халқымыз айтқандай, отан отбасынан басталады. Отанымызды шын сүйіп, елімізге адал қызмет етейік. Сіздерді республикамыздың әр азаматы үшін айтулы мереке республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл ата бабамыздың аңсаған арманын жүзеге асырған, елімізге еркіндік сыйлаған ұлы күн. Осындай маңызы бар тарихи думанда еліміздің туын асықтап, келешегі өркейерсін. Республика күнімен құттықтаймын. Егемен тәуелсіз қазақ елім. Тыныштығын сақталып, қуанышың жарқырай жанай бер ғажап елім. Тәуелсіз елім десе сенім кіріп, бойымды билеп кетер сенім біріп. Ешкімге алыстырмас алтын отан жырлаймын қасиетімді төгілдіріп. Ұлт азаттығы мен қажаптығын көрсетер. Қазақ күні, мерейлі мереке, республика күнімен құттықтаймын. Республика күні мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен еліміздің ұлттық мерекесі қатарына қайта қосылды. Көпшілік білетіндей 1990 жылғы 25 қазанда егемендік туралы декларация қабылданды. Еліміз тәуелсіздікке бет бұрды, азат болудың алғышарты жасалды. Сондықтан бұл күннің біз үшін орны ерекше. Құрметті қазақ елі, сіздерді республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз!